Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер! Алдарыңызда «Газель» 2007 жылғы, бағасы 6 миллион 200 мың, номер 777 990 13 89. Жағдайы жақсы, арқасы көріп тұрғаныңыздай ағаш, газ, бензин, баллондарының бәрі жақсы. Ұзындығы 4 те 20, баллондарының бәрі жақсы. Жаңағы номерге хабарласып, саудаласып алсаңыздар болады. «Газель» 2000 жылғы, вариантпен 2 миллион 200-ге, ал наличный миллион 850-ге, газ, бензин дейді. Ну, телефон номер 776 253 14 14. Ұзындығы 3 те 20, газ, бензин, коротыш, баллондарының бәрі жақсы. Ивеко дискіде. Көріп тұрғандарыңыздай, осы номерге хабарласып, саудаласып алсаңыздар болады. Ал мына «Газельге» келсек, 2011 жылғы, сотка, инжектор, бағасы 9 миллион, 2011 жылғы. Телефон номер 701 203 18 82. Көріп тұрғандарыңыздай, 4 те 20 ұзындығы, салондары таза, арқасы тентте, баллондары Ивеко дискі, жап жаңа. Жаңа номерге хабарласып, саудаласып алсаңыздар болады, бағасы келісімде, газ, бензин. Құрметті көрермендер, каналыма жазылып, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар. Келесіде қандай автокөліктер қызықтырады, жаза кетіңіздер.